депутаттар несиені кешіру мәселесін көтерді. Өйткені Қазақстанда кедейлердің саны артып келеді. Биылдың өзінде 800 мың адам табысы кедейлік шегінен төмен азаматтардың қатарына қосылыпты. Осылайша жоқшылықта тұрып жатқан қазақстандықтардың саны 2 миллион 300 мыңға жеткен. Бұл жайттерді алға тартқан мәжілісмендер несие рақшылымшылығын жасау орынды деп отыр. Алайда халықтың борышын кешіргенімен азаматтар көп ұзамай қайтадан қарызға белшеден батуы бек мүмкін. Депутаттар олай болмас үшін банктердің батпандай пайыздық үстемелерін қайта қарау керек дейді. Біріншіден, барлық ипотекалық тұтынушылық несиелер мен шағын және орта бизнеске арналған несиелердің шекті пайыздық мөлшерлемесін ақылға қонымды деңгейге дейін төмендетуге бағытталған шараларды шұғыл түрде қолға алу керек. Яғни, халықты тақырға отырғызбайтындай 7-8 пайыз көлемінде. Екіншіден, жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң жобасын тез арада дайындау қажет. Олай етпеген жағдайда несиені кешіру туралы талаптар үздіксіз жалғаса береді.